Ушинский атындағы орта мектебінің тарих және география пәнінің мұғалімі Ақбаева Меруерт Самархановна. Қырғауылды ауылының көрікті жерлері менен тарихи ескерткіштері жайлы айтуды жөн көрдім. Қырғауылды ауылында Батыр Бабалар музейі менен Анаға құрмет музейі Қырғауылды ауылында орналасқан. Сонымен қатар спорт кешені Нұр Аман, Нұр Мұқасан мешіті жайлы айтып кетуді жөн көрдік. Батыр Бабалар музейінің алдында сақ заманы кезінде садақшы қызбенен өзіміздің қазақ жауынгері бейнеленген ескерткіш тұр. Батыр Бабалар музейінің ішкі көрінісіне тоқталып кететін болсақ, бұдан 3000 жыл бұрын қазіргі Қазақстанның кен байтақ даласында ерлігімен бүкіл әлемді мойындатқан сақ тайпалары туралы айтылған. Соның ішінде Тұмар ханым патшайымға ерекше тоқталып кетуімізге болады. Өзіміз білетінде Тұмар патшайымның сақ тайпалары үшін сіңірген еңбегі зор деп айтуымызға болады. Одан кейінгі бөлімге тоқталып кететін болсақ, бұл ғұндар туралы мәлімет, яғни ғұнның негізін қалаған Мөде қаған менен ғұн тайпасы империясы үшін өзінің еңбегі зор Аттила, яғни Еділ қаған туралы мәліметтерді көруімізге болады. Мына панорамалық Пожарскийдің панорамалық, яғни сақтар менен парсылар арасындағы 530 жылы болған панорамалық бөлімді тамашалауымызға болады. Бұл соғыста сақтар менен парсылар арасындағы Кир бастаған парсылар, парсы патшасы Кир және сақ патшайымы Тамиристің арасындағы болған соғысты көруімізге болады. Одан кейінгі Қазақ хандығына тоқталып кететін болсақ, яғни Қазақ хандығының құрылуына ат салысқан батырларымызды айтуымызға болады. Оның ішінде Жәнібек батыр, Өтеғұлұлы Өтеген батыр, Малайсары батыр, Бөгенбай батырларды айта кетуімізге болады. Қазақ хандығының негізін қалаған хандар Керей хан, Жәнібек хан, Қасым хан туралы мәліметтер берілген. Сонымен қатар Қазақ хандарының бірі Әбілқайыр хан, Абылай хан және Қазақ хандығының ең соңғы ханы Кенесары хан туралы мәліметтерді алуымызға болады. Қазақ жауынгерлерінің негізгі бес қаруларының бірі деп айтуымызға болады: жауынгерлік балта, дулыға, ер қанаты ат дегендей ат әбзелдерінің бірі ер тоқымды айтуымызға болады. Женсе, қазақ батырларымыздың негізгі құрал жабдықтары шарайна. Қалқан, батыр сауыты, айбалта. Қазақтың үш биі: Төле би, Қазыбек би, Айтеке би. Төле би қазақтың атақты биі, Тәуке ханның кеңесшісі, жеті жарғы заңдар жинағының авторларының бірі. 1643 жылы болған Орбұлақ шайқасы менен 1729 жылы болған Аңырақай шайқасы туралы көрініс. Қазақ батырларының бейнесі: дулыға, найза, сауыт. Атырау менен Алтай арасындағы соғыс кезінде қайтыс болған батырлардың басына қойылған қойтас. Кигіз үй пішінді ресторан, жас отбасыларға арналған, жас отбасылардың киелі орнына айналған анаға тағзым ескерткіші. Апа әжелеріміздің өмір салты менен тарихы туралы, сонымен қатар отбасылық құндылықтар туралы тыңғылықты мәліметті Анаға құрмет музейінен таба аламыз.